Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы музейде. Сегодня мы с вами узнаем, каким же будет музей в будущем, и узнаем порядок слов в предложении. Бүгінгі сабақта қолданылатын жаңа сөздер. Өнертабыс – изобретение, келесі – следующий, кезінде – свое время, алға – вперед. Қайталайық. Өнертабыс, келесі, кезінде, алға. Жақсы, енді осы жаңа сөздермен тапсырма орындайық. Екінші тапсырма 73-ші бет. Сөйлемдерді керекті сөзбен толықтыр. Дополните предложение нужными словами. Вам нужно будет вместо многоточий поставить нужное слово и переписать это в тетради. Жақсы, келесі суретке қарап әңгіме не туралы болатынын болжайық. Внимательно посмотрите на картинку и давайте предположим, о чем же будет рассказ. Суретте не көріп тұрмыз? Суретте бөлме көріп тұрмыз. Бөлмеде Сұңғат және кім бар? Тілеухан бар. Бұл неге ұқсайды? Бұл музейге ұқсайды, я? Музейде не бар? Музейде қалам, дәптер, магнитофон, компьютер, газ плитасы және тоңазытқыш бар. Ал енді диалог оқып көрейікші. Сұңғат, мынау біздің музей. Алға жүре беріңдер. Это наш музей. Проходите вперед. Тілеухан, қараңдар, мынау біз көрген футбол добы ғой. Посмотрите, это же футбольный мяч, который мы видели. Сұңғат, бұл залда ең соңғы өнертабыстар жинақталған. Келесі залға өтейік. В этом зале находится последнее изобретение. Давайте пройдем в следующий зал. Санжар, мына заттар неге музейде тұр? Почему эти вещи стоят в музее? Сұңғат, бұл заттарды қазір мүлдем пайдаланбаймыз. Эти предметы мы сейчас не используем. Азамат, қаламды да пайдаланбайсыңдар ма? И ручкой не пользуетесь? Сұңғат, пайдаланбаймыз. Кезінде өте қажет зат болыпты. Не пользуемся. В свое время оно было очень нужным предметом. Я болашақ музей туралы мәтін оқыдық. Енді түсінікті болса, мына сұрақтарға жауап беріп көрейік. Балалар қай жерде болды? Где были ребята? Олар музейде нелерді көрді? Что они увидели в музее? Балалар неге таңғалды? К чему они были удивлены? Устно попробуйте ответить на эти вопросы. Енді келесі есте сақтайық, Айдарым. Давайте запомним. Я говорил, что мы сегодня будем проходить порядок слов в предложении, но перед этим давайте повторим вопросы на казахском языке. Кім – это кто, не істеді – что делает, қайда – куда, қашан – когда, кіммен – с кем. Енді балалар бастайық. Кім? Әлібек. Не істеді? Барды. Әлібек барды. Келесі. Кім? Әлібек. Қайда? Музейге. Не істеді? Барды. Кім? Әлібек. Қашан? Кеше. Қайда? Музейге. Не істеді? Барды. Кім? Әлібек. Қашан? Кеше. Қайда? Музейге. Кіммен? Досымен. Не істеді? Барды.
Теперь, ребята, обратите внимание на порядок слов. Вы видите, что слово, отвечающее на вопрос «км», то есть подлежащее, оно всегда стоит, везде стоит в начале предложения. А слово, отвечающее на вопрос «нистед», что делает, во всех предложениях стоит в конце предложения. Значит, в казахском языке подлежащее всегда стоит в начале предложения, а сказуемое стоит в конце предложения. Остальные второстепенные члены предложения стоят в середине предложения. Это порядок слов предложения казахского языка. Подлежащее в начале, сказуемое в конце. Если вам все понятно, дома вы должны будете по этой схеме составить несколько предложений. 74-ші бет 3-ші тапсырма бұл. Содан соң 75-ші бет 4-ші тапсырма, яғни диалогты оқисыңдар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.